Оңтүстік Қазақстан облысы биыл өзінің 85 жылдық мерейтойын атап өтеді. Айтулы мерекеге орай облыстық тарихи өлкетану мұражайы музейге сый акциясын өткізіп жатыр. Өз елінің болашағына бейжай қарамайтын азаматтардың алды бағалы заттарын тапсыра бастаған. Қазірдің өзінде бірқатар құнды дүниелер жиналыпты. Жәдігерлер тәуелсіз Қазақстан залына қойылып жатыр. Музей қызметкерлері конституциялық реформа жылдың басты саяси оқиғасы болмақ дейді. Билік тармағындағы өзгеріс пен жаңғырту қазақстандықтардың өмірін қаншалықты әсер етеді. Осы тұрғыда менің Шымкенттегі әріптесім Қанат Жүніспеков тікелей эфирде қоғам қайраткері Шалатай Мырзахметовпен сұхбаттаспақ. Қанат, жалпы тарих не дейді? Рахмет, Жамбыл. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында жалпы 98 мыңнан астам құнды жәдігер бар. Олардың барлығы ел тарихымен астасып жатыр. Мұнда құнды қолжазбалардың арасында кезіндегі ел басқарған хандар мен көсемдердің билік жүргізу әдіс тәсілдері де бар. Алайда бұл құжаттарда ел билігінде кімде қандай құзырет болғаны нақты көрсетілмеген. Ал бүгінгі жаһандануға бет бұрған жағдайда елбасы ұсынған конституциялық реформада осы ертеңгі күнгі ел дамуының нақты құжаты болмақ. Мұражай негізі 5 бөлімнен тұрады. Біз тұрған тәуелсіз Қазақстан залында еліміз егемендік алған күннен бастап бүгінге дейінгі жетістік көрсетілген. Бұл дүниелер басқа бірде бір жерде кездеспейді. Мұражайда тарих пен мәдениет, өткеніміз бен бүгінгі жетістігіміз дәріптелген. Онда еліміздің тәуелсіздік алған күннен бергі алықта жеткен жетістігі мен тарихи сәттерін бейнелейтін фото суреттер мен түрлі құжаттар қойылған. Музейдегі көне жәдігерлер мен өңірдегі тарихи орындар жайлы ақпаратты электронды жүйе арқылы да көруге болады. Ал мұнда тіпті елбасының Түркістан халқы мен зиялы қауымға қолымен жазған алғыс хаты да сақтаулы тұр. Мұражай қызметкерлері облысымыздың 85 жылдық торқалы тойы қарсаңында ұйымдастырған акцияға жұрт түрлі бағалы заттарымен бірге өнер тарландары сахнаға киіп шыққан киімдеріне дейін алып келіп берген. Бұл шараға немерелерін жетектей келген қоғам қайраткері Шалатай Мырзахметов ағамызда құралақан келмеген сияқты. Осындай рухани орталықта ағамызбен ғашық жүздесіп сұхбаттасуға мүмкіндік туып тұр. Аға, жалпы елбасымыз ұсынған конституциялық реформа миллиондаған қазақстандықтардың болашағына жасалған нық қадам деп ойлайсыз ба? Әрине, себебі елбасы өзінің 40-қа шақты билік өкілеттілігін парламент пен үкіметке бұрып жатыр. Ал енді бұның ең бастысы, мен өзім қызмет еткен парламент қазір үлкен былай мүмкіндіктерге ие болып жатыр. Себебі қазір кез келген министрлік туралы өзінің ойын білгісі келсе, сол халықтың көңілінен шықпай жатыр ма деп ойласа, онда үштен бір депутаттар қол қояды да оны кез келген министрді кез келген уақытта есебін тыңдауға құқығы болып қалады. Екінші, егер де солардың берген есебі көңілден шықпайды десе, қоғамға пайдасы шамалы, ол тапсырманы атқарып жатқан деген пиғылға келетін болса, үштен екі депутат қол қойса, қол қойып оны ұсынса, президент ол министрді қызметінен алуға шейін барады. Сондықтан бұл жерде халық билікке жақындады деген сөз. Екіншіден, үкіметке де үлкен билік беріліп жатыр, үлкен мүмкіндік беріліп жатыр. Өйткені ол бұрын кезде тек қана үкіметтің бағдарламаларды бекітетін, қазір ол мемлекеттік бағдарламаларды да президентпен келісе отырып бекітуге құқық алып жатыр. Оның үстіне президент кез келген олардың қаулы қарарын болмаса құжаттарын тоқтатып қоюға, болмаса оны жойып жіберуге бұрын мүмкіндік болса, қазір ол мүмкіндіктен бас тартып жатыр. Сондықтан үкімет те сенімді нық қадаммен өзінің ісіне алға қойған мақсаттарын орындауға тіке жүре беретін болады, жұмыс істейтін болады. Сондықтан халықтың көңілінен шығып, халықтың экономикалық жағдайы, әлеуметтік жағдайы жоғарылайды деген сенімдеміз. Бұл қандай бір азамат болсын, егер де ол демократиялық негізде халықты ойлайтын болса, бұған барлық уақытта қос қолдап қуаттауға тиісті и қуаттап та жатыр. Жалпы осы реформаның аясында мынау саяси партиялардың да беделі артады деп ойлайсыз ба? Қазір енді үкіметті сайланған парламенттің сол әрбір партияның мүшелері жасақтайтын болады. Соған байланысты қазір ұйықтап жатқан партиялардың барлығы оянуға мәжбүр болады. Неге десеңіздер, олар үкіметтің билігіне араласуға өздерінің мүмкіндік туатынын біледі. Сондықтан халық арасында өз партиясын қолдауға шақыруға осы кез келген уақытта жұмыс істейтін болады деп ойлаймын. Сондықтан келісіп пішкен тон келте болмайды дейді. Сондықтан барлық партиялар бірігіп отырып жұмыс атқарса, ол әрине біздің мемлекет алға қарай кете береді. Бұның уақыты келіп деп есептеген біздің елбасымыздың да алыстан болжайтын саясаткер екендігін бір көрініс. Енді өзіңіз осы бүгінгі акцияға байқаймын құралақан келмеген сияқтысыз. Қандай сеймен келдім? Енді бүгін акцияға мен өзі Отырау ауданының тумасы болғандықтан сол Отырау ауданы туралы кітапты ала келдім. Себебі
осы біздің болашағымыз жас ұрпақ Отырар дейтін ауданның терең тарихын, оның ол ғасырлардан сыр шерткен тарихын білсе, әлемдегі ең мықты қалалардың бірі болғанын білсе, бұл біздің тарихымыз, бұл біздің жолымыз, бұрынғы мемлекеттік болғандығымыздың негізі соны ала келдім көрсін деп. Рахмет аға. Мінекей, беделді елбасы, мықты парламент және есеп беретін үкімет. Бұл алдына ұлы мақсаттарды қойған мәңгілік елдің ұстанымы. Жаңғырған конституциясы төріне қойылатын мұражайдың қызметкерлері ұйымдастырған облыстың 85 жылдық торқалы тойына арналған акция жыл соңына дейін жалғасатын болады. Осылайша әлі талай жаңа заңдар мен тарихи жәдігерлерге толыға бермек. Жамбыл? Қанат, рахмет, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз.